Британия бизнесіне құйылар инвестиция көлемі биыл 1%-ға қысқарады. Соңғы 10 жылда алғаш рет болған бұл оқыс жағдайдың себебін мамандар Брекзиттен көреді. Рейтер агенттігінің жазуынша, компанияларға салынар инвестициялар мардымсыз болған сайын өнімділік те төмендей береді. Бұл жалақының өсуін тежеп, экономикаға тұтастай әсер етеді. Саяси қарекетсіздіктің экономика үшін зардабы ауыр болды. Көптеген компания инвестиция мен жалдау ісінен бас тартты. Осылайша Ұлыбритания инвестициядан қағылып отыр деп түсіндіреді Британ сауда палатасының басшысы Адам Маршалл. Қаржы компанияларының көбі бүгінде Еуроодақтың басқа елдерінен өз өкілдіктерін ашып алған, ал автокәсіпорындар Британиядағы бизнесін кеңейтуден бас тартты. Неміс христиан демократиялық одағы партиясының өкілі Аннегрет Крамп Каренбауэр Франция мен Германияға ұшақ тасушы кемені бірлесіп салуды сұнды. Бұл жобаның құны 4,5 миллиард евро екені де бүгінде белгілі болды. Бірақ бұл бастаманың қаншалықты қисынды екендігін немістің Die Welt басылымынан оқи аласыздар. Крамп Каренбауэрдің сөзінше, жалпы еуропалық әскери кемені құрастыру арқылы еуропалық одақтың қауіпсіздік пен бейбітшілікті сақтаудағы ғаламдық рөлін көрсетуге болады. Алайда журналист Герхард Хегман бұл мәселенің түйткілі көп екендігіне тоқталады. Өйткені бұл жоба техникалық және қаржылық тұрғыдан ескерілмеген. Саяси қауіпсіздік жайы да елеусіз қалыпты. Мысалы, кемеге ядролық әлде қарапайым қозғалтқыш орнатылатыны айтылмады. Еуропалық әскери кеменің қандай мақсатта қолданылатыны да белгісіз. Ұшақ тасымалдайтын кеме биліктің геосаяси және әскери ұстанымын білдіретін құрал. Оны қолдану үшін бірлескен стратегия жасақталып, шешім қабылдайтын тұтас механизм жан-жақты ойластырылуы керек. Бірақ Германия бұл мәселеден әзірге тыс қалып отыр. Қауіпсіздік мәселелері жөніндегі Мюнхен конференциясының басшысы Вольфганг Ишингер Твиттердегі парақшасында осылай жазыпты. Ғылыми қауымдастық құрсақтағы шарананың генін жетілдіру ісіне неге қарсы шықпай отыр? Француздық Фигаро басылымы осындай тәсілмен былтыр қараша айында балалардың алғаш рет өмірге келгеніне тоқталады. Қытайда дүние есігін ашқан Лулу мен Нана есімді қыздардың эмбрион кезінде ДНК-сы өзгертілген. Балалардың денсаулығы мен болашағына алаңдаушылығын білдірді. Болашақта мұндай сынаққа жол бермеу мақсатында 18 беделді ғалым Nature басылымына ұжымдық хатында жолдады. Олар адам жасушаларын генетикалық тұрғыдан өзгертуге мораторий жариялауды талап етіп отыр. Осы тәжірибені жүргізген ғалым Хэ Цян Куй адам геномын қолдан өзгертті. Ол осы сәбилердің денсаулығына төнер қауіп-қатерді бақылайтындығын дәлелдей алмады. Өкінішке қарай, оның бұл іске тіпті рұқсаты да болмаған, дейді Франциядағы денсаулық сақтау және медициналық зерттеулер жүргізетін ұлттық институттың генетигі Катрин Бурген. Адамды өмірге әкелу үсіне әлдебіреу араласқан жағдайда бұл туралы пікірталас ашық болуы керек, дейді сарапшылар. Адамның жақсылығын асырып, жамандығын жасыратын әлеуметтік желілердің құдіреті туралы француздық Слейт басылымы жазыпты. Мақала авторы дисморфофобия ауруы туралы баяндайды. Дене бітімінің кемістігіне шектен тыс мән беретін адам осындай психологиялық ауытқушылыққа ұшырайды екен. Олардың ішінде бозбалалар мен бойжеткендер де бар. Әрі осындай көзқарастың қалыптасуына Инстаграмның әсер ететінін ұмытуға болмайды. Бұл әлеуметтік желі дисморфофобтардың көңілін лезде бұзады. Өйткені блогерлер әр жазбасында өзінің бақытты өмірінің тамаша екендігін көрсетіп, дәлелдеуге тырысады. Ал бұл өзін бақытсыз санайтын жандарға ауыр тиеді, деп жазады автор. Бір қызығы, бұл аурудың да емі Инстаграм болып шықты. Психолог Анна Фортенның айтуынша, егер лентадағы фотоларға зер салсаңыз, олардың өзгертілгенін аңғару қиын емес. Осыдан кейін өзіңізге ұнамайтын аккаунттарды өшіріп, боди позитивті насихаттайтын парақшаларға жазылсаңыз жеткілікті. Дене кемістігін байыппен қабылдау арқылы дисморфофобияға шалдыққан науқастар көзқарасын өзгерте алады.